қияр көшеттеріне жиі түсетін зиянкестердің бірі паутинный клещ дейді, трипси деген бар, сосын шіре бар. Күніге бір мезгіл қадағалап қарап тұрмасаңыздар, қазір күн ыстық, сондай зиянкестер түсіп кетеді. Мына көшеттерге де түсе бастаған екен, қазір мүмкіндігінше көрсетуге тырысамын. Былай жапырақтарын анықтап қарасаңыздар, андай дақтар пайда бола бастайды. Мінекей ақтаңлақ бола бастайды, дақтар пайда бола бастайды. Осының астында ақырындап қарасаңыздар, майда өрмекші кенесі болады, немесе трипси болады. Қазір сізге анықтап көрсетуге тырысамын сіздерге. Мінекей мына жыбырлап жүрген шөптің басын ұқып көрсетіп тұрған жерді қарасаңыз, жыбырлап жүрген трипси деген. Көріне ма сіздерге? Мына телефонын анықтап түсіре ала ма, түсіре алмай ма? Мінекей анықтап қарасаңыздар, анау жыбырлап жүр. Шөппен ұқып көрсетіп тұрмыз, соның бас жағында жыбырлап жүр. Мінекей, бұл трипси. Ал мынау шірелер, шіре биттері. Мына көрініп тұр ма? Мына жапырақтың орналасып алған жапыраққа. Бұл әдетте астында да болады, бұл бетіне де жапса береді осылай. Бұл шіре кеңес, шіре биті. Ал мынау өрмекші кеңесі, паутинный клещ дейді. Бұлар баяу қозғалады, сондықтан мына көздің зрение жақсы болмаса анықтап көру өте қиын. Оңыстен мынаның телефонның камера анықтап түсіре алмай жатыр бұны. Осыны жалпы бақылап отырсаңыздар, осындай зиянкестер көп болады. Мүмкін болса осындай лупамен көрсеңіздер дұрысырақ болады. Енді китайский лупа, бұл енді анықтап жақсылап үлкейтіп көрсете алмайды екен, дегенмен де көзден қарағанда жақсы көрсетеді. Жаңа мен көрсеткен зиянкестермен күресу үшін мынандай сіздерге арнайы агромагазинде сатылатын мынандай дәрілер керек болады. Мынау ұнтақ түрде, порошок түрінде, бұл маспилян деген осындай керек. Сосын мынандай вертимек деген сұйық дәрі болады, 100 грамы 3000 теңге біздің Шымкент қаласында. Ал мынау бір пачкасы 500 теңгеден алдым. Осыны мынандай өлшейтін, мынандай грамм өлшейтін осындай ыдыс болсын, ыдысқа өлшеп қосатын боласыздар. 10 литр суға мына вертимекті 5 грамм мен 10 граммның арасына қоса берсеңіздер болады негізі. Ал мынадан 10 литрге бір ас қасық қосу керек. Суға жақсылап араластырып, екеуін бірге. Дәрі шашатымен, болмаса пуплизатормен жапырағының үстіне жайлап ақырындап шашып шығасыздар. Бірақ көп шашып жіберуге болмайды, күйдіріп жіберуі мүмкін. Мен қазір мынандай аппаратпен шашатын болдым. Бұл аппаратқа маған кәдімгі 2 литр су жетеді, қара су. 2 литр су құйып ішіне. Мына вертимек деген дәріні қоспас бұрын суға осылай қозғап араластырып жіберу керек жақсылап. Мына аппараттың ішіне 2 литр су құйдым. Енді маған 2 грамм шамасында вертимек қосу керек болады. Мынандай баклашканың қақпағы, меркі болмаса баклашканың қақпағы, толтырып құйсаңыз 5 грамм болады мұның ішінде. Осының жартысына жеткізін керемей, 2 граммның шамасына вертимек қосып жатырмын. Енді мына маспилян деген дәріні қосатын боламыз. Ол үшін мынандай ас қасық керек. Осы ас қасыққа қазір көрсетем, 10 литр суға осындай бір ас қасық толтырып қосып араластыру керек. Бірақ маған 2 литр су жетеді мына жерге, сондықтан аз ғана аламын. Мінекей мына маспилян деген осындай ұнтақ болады, порошок. Осыншама ғана 2 литр суға шамалап алдым. Енді осыны аппаратқа салып
жақсылап қозғап араластырамыз. Жақсылап араластыру керек. Мінекі осылай бүркіп шығып шығасыздар. Көп шашып жіберуге болмайды, кейде жібереді.